Кешарх көрермен, студияда Сәкен Сейітханұлы, бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. 9000-ға жуық тұрақты жұмыс орны ашылды. Өнеркәсіпте тағы қандай өрлеу бар? Су тапшылығы үй бағасына қалай әсер етеді? Қазақстанды қандай сын-қатер күтіп тұр? Өнер саласының үздіктері марапатталды. Ұмай сыйлығын кімдер алды? АҚШ пен арамыз алшақтамайды. Мемлекет басшысы АҚШ-тың Қазақстандағы елшісі Дэниел Розенблюмды қабылдады. Кездесуде жаһандық және өңірлік қауіпсіздік мәселелері талқыға түсті. Екі ел орнықты даму, жаһандық климат, гуманитарлық салалар бойынша жемісті ынтымақтастық орнатқан. Президент Тоқаев АҚШ тарабын сауда-экономикалық ынтымақтастықты одан әрі кеңейтуге, инвестиция тартуды жетілдіруге шақырды. Сондай-ақ сауда, көлік, логистика, жасыл энергетика, экология, тау-кен өндіру өнеркәсібі салаларында бірлескен жобаларды көбейту мүмкіндіктері талқыланды. Ұлттық қорға жарты триллион теңге табыс әкелетін жаңа кен орны іске қосылды. Мемлекет басшысының 2030 жылға қарай тауарлық газ өндірісі көлемін 30 миллиард текше метрге жеткізу туралы жүктігі міндет аясында Батыс Қазақстан облысындағы Рожков кен орнында жылына 1 миллиард текше метрде шикі газ, 500 мың тоннадай конденсат өндіріліп өңделмек. Нәтижесінде 2040 жылға дейін жергілікті бюджет 110 миллиард теңгеге толығады деп жоспарланды. Акционерлер өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына кемінде 3,1 миллиард теңге бөлуді жоспарлап отыр. Жобаны телекөпір арқылы іске қосқан премьер-министр Әлихан Смайылов Қашаған және Қарашығанақ кен орындарында, сондай-ақ Жаңаөзен қаласында газ өңдеу зауыттары салынатынын атап өтті. 2008 жылы ашылған Рожков кен орнында 27 миллиард текше метр шикі газ, 13 миллион тоннаға жуық конденсат қоры барланған. 40-шы жылға дейін 14 миллиард текше метрден астам шикі газ және 7 миллион тонна конденсат өндіру жоспарланып отыр. Бұл көлем жайық мұнай кәсіпорнында өңделіп, нәтижесінде 13 миллиард текше метр тауарлық газ бен 2,3 миллион тонна сұйытылған газ өндірілетін болады. Орта мерзімді перспективада біз орталық Өріктау, Батыс Прорва және Қаламқас сияқты тағы бірнеше газ жобаларын іске қосатын боламыз. Олардың барлығы жылына 2 миллиард текше метрден астам қосымша газ көлемін өндіруге мүмкіндік береді. Биыл Қазақстан өзі автобөлшектері тыңайтқыштың жаңа түрлерін шығара бастады. Бұл президент жолдауында жариялаған жаңа экономикалық модельдің алғашқы нәтижелері. Тағы бір үлкен жаңалық Қармет секілді оңдаған ірі кәсіпорын мен кен орны мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл мұнайға және көмір, химия өнеркәсібі, машина жасау секілді салалардың нәтижесіне оң әсер ете бастады. Үкіметке өңдеу саласының жедел дамытуға баса мән беруді қадап айтқан президент тапсырмасы қалай орындалып жатыр? Әріптесім Ердәулет Ыбырайұлы өнеркәсіп саласының жылдық қорытындысын сараптап көрді. Экономиканы әртараптандыру туралы көптен бері айтылып келеді. Биыл ол бұрынғыдан да маңызды міндетке айналды. Сонымен 2023 жылы елімізде өңдеу өнеркәсібінде 126 жаңа жоба іске қосылды. Олардың жалпы құны 488 миллиард теңге. 9000-ға жуық тұрақты жұмыс орны ашылыпты. До конца 2023 года. Жыл соңына дейін осы жобалардың арқасында құрылған жұмыс орындарының саны 11000-ға жетеді. Индустриялық аймақтарға жеке тоқталғым келеді. Қарағанды облысында 7 түрлі тұрмыстық техника шығарылады. Кәсіпорынның жылдық қуаттылығы 2025 жылға қарай 1,1 миллион дана өнімге жетеді. Парламент өнеркәсіптік саясат туралы заңды қайта қарауы мүмкін. Сенаторлар экономикада 15 серпінді жобаны жүзеге асыру міндеті тұрғанын атап өтті. Әсіресе машина жасау, мұнай химия өнеркәсібін дамыту және ауыл шаруашылығында өңделген өнім көлемін арттыруға басымдық беріледі деді. Осылайша ел экономикасына қажет өнімдер айқындалады. Сосын тауарды өткізу, шет елдерге экспорттау жұмысы да жүйеленеді. Важно посмотреть еще раз внимательно на закон о промышленной политике. Өнеркәсіптік саясат туралы мемлекеттік және квази-мемлекеттік сатып алуға қатысты заңдарды қайта қарау керек. Біріншіден, ішкі нарықты шикізатпен қамтамасыз ету қажет. Ірі тапсырыс берушілер қазақстандық тауар өндірушілермен ұзақ мерзімді кепілдендірілген келісім шарттар жасау керек. Салыққа қатысты мәселемен өнеркәсіпке жеңілдік жасау жағы да қайта қаралады.
Биылғы елеулі жетістіктердің бірі Хармет комбинатының Қазақстан меншіне қайтарылуы. Сарапшылар бұл келісімді еліміз үшін айрықша маңызға ие мега мәміле деп бағалауда. Меншіктің жаңа иесі кәсіпорынға бірінші кезеңде шамамен 1 миллиард доллардан астам инвестиция салуы тиіс. Аталмыш қаражат өндіріске заманауи технологияларды енгізуге бағытталады. Яғни қауіпсіздік стандарттары жақсарып, өнімділік артады. Айтпақшы, елімізде өз зауыттарымыздан шыққан металды тұтыну көрсеткіші артыпты. Биыл алюминийдің 17%, қорғасынның 19%, алмыстың 1,5% өңделіп, түрлі бұйымдар жасалған. Жоспар бойынша 2029 жылы бұл металдарды тұтыну 4 есеге дейін артуы керек. Ал Қостанайда әлемдік өндірушілермен жаңа жобалар жүзеге асырылыпты. Соның арқасында жылына 25 мың дана автомобиль шығаратын өндіріс іске қосылған. Сонымен қатар қуаттылығы жылына 70 мың автомобильді құрайтын жаңа зауыт салынуда. Дамир Берікұлы, Ердәулет Ыбырайұлы, хабар. Биыл іске қосылған ірі өндірістік жобаның бірі Қарағанды облысының Осакаров ауданындағы жоғары сапалы әк өндіретін зауыт. Кәсіпорын өз өнімін тек ішкі нарыққа ғана емес, экспортқа да шығармақ. Жылына 300 мың тонна дайын өнім шығарады. Келешекте бұл көрсеткіш 2 есеге дейін өспек. Қазір мұнда 300-ге жуық адамға жұмыс табылды. Инвестициялық жобаның құны 30 миллиард теңгеге жуық. Жаңа зауыт қара және түсті металлургия, химия өнеркәсібіне және басқа да салаларға қажет өнім өндіреді. Проект Сарыопан. Сарыопан жобасы ел үшін аса маңызды. Ол ішкі қажеттілікті толық қамти алады. Қазір бұл өнім өндіріс саласының әр тармағына қажет. Жобаның іске қосылуы құрылыс саласына ғана емес, өзге де тармақтарға дем беретін болады. Бірінші сұрыпты әк өндіру кешені отандық қара және түсті металлургия, шыны өнеркәсібі кәсіпорындарының сұранысын толығымен жабады. Жақын жылдары су үнемдеуді міндеттейтін заң шығуы мүмкін бе? Біріккен ұлттар ұйымы алдағы 15 жылда Қазақстанда су тапшылығы туады деп болжады. Бүгін мәжілісте осы мәселе тағы көтерілді. Депутаттар ауыз суды үнемдеуді әдетке айналдыру керек дейді. Тағы бір мәселе Қазақстанда пайдаланылған судың 3% ғана қайта өңделеді. Бұл басқа елдермен салыстырғанда өте аз көрсеткіш. Одан бөлек су үнемдейтін технологияларды енгізген кәсіпкерлерге субсидия беретін тетіктер жоқ. Негізгі өзендердің бәрі бастауын шетелден алады. Мәселені бүгін шешпесек 2050 жылға қарай су тапшылығы 3 есе артып, қарасуды тегін ешкім бермейтін күнге жетуіміз мүмкін. Суды үнемдемейтін болса, біздің 10 жерде заң шығарсақ та, ол мәселе іске аспайды. Өздеріңіз білесіздер, мына балабақшадан бастап, үлкен біздің ата-әжелерімізге дейін осы суды үнемдеу керек. Өзіңіз қараңыз, 20 миллион халық бар Қазақстанда. Әрқайсысы күніне жарты литрден суды үнемдейтін болса, қаншама суды біз күніне үнемдейміз. Яғни біз кемі 10 миллион литр суды үнемдейміз күніне. Міне осындай саясат болу керек мемлекетте. Ал Астанада енді ауыз су тапшылығы болмайды дейді елорда әкімі Жеңіс Қасымбек. Қала билігі жаздағы судан шыққан шудан кейін Астана су қоймасынан құбыр тартып 90 мың текше метр ауыз су алған. Одан бөлек су тазалайтын сүзгі бекетінің құрылысы аяқталыпты. Ал ол қосымша 100 мың текше метрден астам су алуға мүмкіндік береді дейді әкім. Есеп бойынша Астананың 3-4 жылға жететін таза ауыз су қоры бар. Оған қосымша 3 жобаны бастайын деп отырмыз келесі жылы. Ол да 2 жылдың ішінде бітеді. Толығымен аяқталады құрылыс жұмыстары. Ол 2030 жылға дейін кепілдікті беріп отыр бізге су мәселесі бойынша. Семейдің шарасын әлем болып жазбақ. Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясы ядролық сынақтан зардап шеккен Семей өңірін қалпына келтіру туралы қарар қабылдады. Бұл осы аймаққа қатысты 11-ші қарар. Құжат полигон маңындағы халықтың денсаулығын жақсарту мен табиғатты қалпына келтіруге бағытталған. Қазақстанды емдеу жөніндегі арнайы бағдарламалар мен жобалар әзірленбек. Оны іске асыруға халықаралық қауымдастықтың көмегі де қажет. Жалпы ядролық сынақтардан зардап шеккен Қазақстан үшін әлемдік деңгейдегі алғашқы қарар 1997 жылы қабылданған. Ал 11-ші резолюцияның тең авторлығына ұйымға мүше 85 мемлекет қосылды. Экология тақырыбын жалғастырсақ, Жезқазған, Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданының кейбір бөлігі төтенше экологиялық жағдай аймағы деп танылама. Бүгін осы бағыттағы арнайы зерттеу жұмыстарының аралық нәтижелері жарияланды. Мамандар Жезқазған мен Сәтбаевта ауаның ластануы өскен, судың құрамында темір мен хлоридтердің үлесі мөлшерден асып кеткен дейді. Өткен 8 айда ғалымдар тобы ауадан 640 мыңға жуық сынама алған.
жылжымалы зертханалар мен жерасты және жерісті сулары, жан-жануарлар мен өсімдіктер және топырақ құрамы зерттелді. Дегенмен ғалымдар әлі түпкілікті шешім шығаруға ерте деп отыр. Зерттеу жұмыстары келесі жылы жалғасады. Қазіргі уақытта қандай результаттар айта аламыз? Мысалы, Жезқазған қаласы бойынша сероводородтан, мысалы, 10 есе, 15 есе ондай случайлар біз анықтап отырық. Превышение бар, бірақ ол біз әлі анықтаймыз арғата. Қалай өзгеретін, мысалы, біз заң бойынша 2 жыл қарауымыз керек, мүмкін қазір, мысалы, осындай жағдай келесі жыл өзгерсе, біз жаңа тенденциясын қарап, оны анықтайтын боламыз. Қазақ ойл компаниясы жылды қорытындылады. Жаңа нысандар ашылуын қоса алғанда, бұл компанияның жанармай құю станциялары 377-ге жетіпті. Сәйкесінше жұмысшылар саны да артқан. Қазақстандағы ең ірі желі халық сұранысына сай бизнес ауқымын кеңейтіп, жаңғырту жүргізіп жатыр. Нәтижесінде жаңа жобалар да іске қосылып жатыр. Сюжет көрейік. Көлік тізгіндеген әр жүргізуші үшін Қазақ ойыл атауы жақсы таныс. Жанар жағармай құю станцияларының 25% осы компанияның үлесінде. Ребрендинг нәтижесінде олар тұтынушыларға бұрынғыдан да жайлы бола түсті. Жылдам әрі сапалы қызмет қатарына енді жаңа сервистер қосылды. Атап айтсақ, ыстық кофе, ыстық тағамдар және басқа да тауарлар сатып алуға болады. Компания өзге кәсіпкерлермен бірлесе жұмыс істеуге де дайын. Біз ДОДА деген франчайзинг программаны ұсынып отырмыз. Кәсіпкер бізге келеді. Осындай жоспарым бар, станция салатын деген. Біз брендімізді береміз, бүкіл стандартты береміз, және де жанар жағармай өнімін береміз. Осы бағдарлама бойынша қазіргі таңда 40-тан астам жеке кәсіпкерлер бізбен бірге жұмыс істеп жатыр. Компания Қазақ ойыл брендімен 2020 жылдан бері жұмыс жасауда. Ұжым саны бүгінде 5000-ға жуықтапты. Оларды қолдап, бизнестің әлеуметтік жауапкершілігінде орындауда. Спортты қолдаймыз. Теннис, паралимпийский комитетпен бірге жұмыс істейміз. Бұның алдында Қайрат футбольный клубтың негізгі спонсоры болдық. Данияр Елеусинов біздің атақты батырымыз, соны қолдадық. Тек қана спортпенен шектелмейміз. Азия даусы деген бар. Соны қайтадан жандыруға біз үлесімізді қостық. Сапалы менеджмент жаңа бизнес шешімдер үшін Қазақ ойыл жуырда президенттің бизнес кемелділік сыйлығының лауреаты атанды. Ердәулет Ыбырайұлы, Самат Сүлеймен, Әлібек Алиев, хабар. Ақтөбе облысында халықты көгілдір отынмен қамту көрсеткіші 95%-ке жетті. Жыл бойы 16 елді мекенге газ кірсе, тағы біріне желі тартылып жатыр. Ал келесі жылы 8 ауылды көгілдір отынмен қамту туралы жоспар бар. Сондай-ақ магистралды газ құбырының 3-ші желісінде іске қосу көзделіп отыр. Үйдің газ желісіне қосылғанына сарендер отбасы қатты қуанды. Себебі жылда күздігіні отын дайындауға кірісетін. Өткен 4 бала өскен жанұяда қазір немерелер де бар. Ал Даңқты батыр Алия Молдағұлованың туған жері Бұлақ ауылында 36 үй 150-ге жуық тұрғын бар. Көгілдір отынның жеткені ауылдықтарды разы етті. Жылда көмір сатып аламыз. 10-20 мыңнан, оның бәрінен енді міне Алла қаласа жолымызды салды, асфальт бәрін салды, су қазды ауылдан, жайлы көркейтіп келатырық, енді ары қарай да осылай дами берсін дейміз. Ақтөбе облысы бойынша ауылдарды газ желісіне қосу жүйелі жүргізіліп келеді. Бүгінде өңірдегі 323 елді мекеннің 169-ы көгілдір отынмен қамтылған. Ал келер жылы Бұқара-Орал магистралды газ құбырынан Ақтөбеге 3-ші желі тарту жұмысын аяқтау көзделіп отыр. Бұл газ құбыры 2024 жылдың тамыз айында жүзеге асырылатын болады. Және газ құбыры іске асырылғаннан кейін облысымызға қосымша 526 мың текше метр газ келетін болады. 250 мың текше метрін біз индустриялық аумақты, ал қалған газдың көлемі Мартөк, Қарғалы, Қабда аудандарын газбен қамтуға және жаңадан салынып жатқан тұрғын үй массивтерін газбен қамтамасыз ететін болады. Бұдан бөлек келер жылы 8 ауылға газ жетпек. Жобалар үшін қаржы қарастырылуда. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар. Мақтарал, Жетісай, Сарағаш, Келес және Шардара аудандарының 800 мыңға жуық халқы жаңа жылда жақсы көңілмен қарсы алмақ. Түркістан облысында қуаты 220 киловольт болатын Қызыл Әскел электр станциясы іске қосылды.
Бұған дейін облыстың оңтүстік бөлігінде мұндай қуатты қосалқы станция болған емес. Соның салдарынан электр желілері жиі істен шығып, ел жарықпен жылусыз қалатын. Жобаның құны 7 миллиард 200 мың теңге. Мамандар алдағы қаңтар айынан бастап осы қосалқы станциядан қуат алатын 110 киловольттық 91 шақырым электр желісін іске қосамыз деп отыр. 19 талантты жас. Астанада Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаттары анықталды. Биыл байқауға қатысуға 340-тан аса үміткер өтінім берген. Осы жылы марапат ережелері өзгерді. Енді байқауға 35 жасқа дейінгі үміткер қатыса алады. Ал қоғамды қызмет аталымы креативті бастамалар деп аталды. Жеңімпаздарға Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты атағы дипломы, төсбелгі мен ақшалай жүлдені мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева табыс етті. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев зиялы интеллектуалды ұлт туралы айтқанда ең алдымен оның негізін құраушы өздеріңіздей өнерлі де білімпаз ғана емес, терең саналы, рухани сапалы жандар туралы айтады. Бір ғана Димаш Құдайбергеннің мысалында отанымызды, оның мәдениеті мен тілін төрткүл дүниеге паш етіп жүрген өнерпаз ғана емес, ішкі парасаты зор, адами тәлімі үлгі, жаны мейірман азамат екенін көреміз. Дәл қазір Астанада өнер саласының үздіктері де анықталып жатыр. Шығармашылық ұжымдар мен сала қайраткерлеріне ұмай 2023 ұлттық сыйлығы табысталады. Марапаттау рәсімінде әріптесім Дана Алиева жүр. Дана, кеш жарық. Байланыстасыз ғой. Сізге қандай сұрақ қойғым келеді? Салтанатты шарада қандай жаңалықтар болып отыр? Нендей қызықтармен ерекшеленіп жатыр? Кешарық сәйкен, я расымен бұл шара өте қызу өтуде. Жаңа шара шымылдығы келмес бұрын. Қарағанды мен Астана балет труппаларының әртістері Жарғанат атты оперетаны көрсетті. Одан кейін менекейін біз жиналған фойеде түрлі суретшілердің суреттері мен инсталляциялар қойылды. Жалпы мұнда жиналған көрермендердің қарасы мол және барлығы алаңдаулы, өйткені қайткемен жылдың басты сыйлықтарының бірі ғой. Лауреаттармен тілдестік эфир басталмас бұрын, бәрі де жеңіске ниетті. Ал ендіше өтінім берген 300-ден астам адам бар екен. Олардың тең жартысы, яғни 144-ті финалист атанған. Бұл финалистер 4 номинация бойынша бақ сынасады. Атап айтсақ, ішінде театр өнері, жалпы әншілік, сондай-ақ бейнелеу өнері мен хореография бойынша бақ сынайды. Яғни 29 сыйлық болады осы 4 номинацияда. Критерийлар реттеу кезеңде міндетті түрде осы 2021-22-23 жылдар жаңа жұмыстар шығарылған, өнер саласында болса орындалған сомдаған партиялар, тек қана 3 жылдың премьералық жаңағы спектакльдар болса соған мән берді. Ұмай байқауы осымен екінші рет өткізіп отырған айта кеткен жөн. Бұтырғаға қарағанда бұйыл жаңашылдықтар бар. Атап айтсақ, үздік балалар спектаклі номинациясы бойынша 2 сыйлық табысталады. Әрі жасы 40-тан аспаған өнер көрсететін сахнада жүрген қауымға арнайы сыйлық бар. Жыл жаңалығы деген 2 номинация қойылды. Жалпы жүлде қорына келетін болсақ, сыйлықтар көп, алайда бастысы сол 79 миллион теңге құйылыпты осы жүлде қорына. Сондай-ақ жеңімпаздарға ұмай мүсіншесі берілді. Бұл мүсінші жалпы бағалы тастармен көмкерілген, әрі қоладан жасалған екен. Жалпы мендегі бар ақпар осы, қатысушылардың бәріне сәттілік тілейміз. Енді шешекен сөз кезегі өзіне. Рахмет, бізбен байланысқа шыққан әріптесім Дана Алиева. Ал біз жалғастырамыз. Алматыда Орталық Азиядағы ең үлкен кинозал ашылды. IMAX кинозалы қаланың шығыс қақпасы Құлжа күре жолындағы сауда орталығында орналасқан. Ең соңғы технологиялармен жабдықталған кинозалда биіктігі 14, ені 25 метрлік экран орнатылған. Еліміздегі алғашқы лазерлі IMAX кинозалы Кинопарк Киноплекс Тизерс компаниясының ең үлкен жобасы. Озық технологиямен жабдықталған залға 480 көрермен сияды. Нақтырақ айтсақ, лазерлі проекциялық жүйе, 12 каналды дыбыс және биіктігі 14, ені 25 метрлік экран бар. Мұндай залда кино көрудің өзі бір ғанибет.
На сегодняшний день этот проект является уникальным. Бұл Орталық Азиядағы алғашқы әрі бірегей жоба. Өйткені соңғы IMAX залы 11 жыл бұрын ашылған болатын. Жаңа зал толықтай заманауи технологиямен жабдықталған. 377 шаршы метрлік экран, 12 каналды дыбыс және басқа да құрылғылар әлемдегі үздік өндірушілердің өнімі. 6680 шаршы метрлік Халық IMAX кинопарк 16 кинотеатрында IMAX кинозалынан өзге тағы 15 жайлы зал бар. Ірі жобаны Халық банк қаржыландырған. Кинотеатр аумағында көрермендерге арналған Tiger Coffee and Food мейрамханасы бар. Қонақтар тамақ пен сусынды онлайн сатып ала алады. Мы здесь будем показывать новинки мирового кинематографа. Жаңа кинотеатр 16 залдан тұрады. Соның бірі 480 орындық IMAX. Мұнда Голливудтық, Еуропалық және отандық жаңа кинолар көрсетіледі. Сонымен қатар премьералар осы кинотеатрда өтеді. Апорт Истмолының аумағы 150 мың шаршы метр. Мұнда брендтік дүкендер, дәмханалар желісі, ойын алаңы жеткілікті. Кинопарк Киноплекс компаниясы IMAX залында ресми және арнайы көрсетілімдер өткізбек. Нақтырақ айтсақ, деректі фильмдер мен сала мамандарына арналған шеберлік жұмыстар ұсынылады. Көрермендер 3D форматтағы картиналарды да тамашалай алады. Улан Нарынбек, Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, хабар Алматыдан. Қарағандыда бұдан былай жылдың 4 мезгілінде қауын қарғыз бен жергілікті климатты жатсынып келген гүлдің түр-түрі өсірілмек. Жергілікті университетте жерасты термос жылыжайы іске қосылды. Мұны салуды ғалымдар 15 жылдан бері жоспарлап келген екен. Жылыжай 5 метр тереңдікте орналасқандықтан жылуды мықтап сақтайтын болады. Қарағанды облысындағы жалғыз термос жылыжай қазірдің өзінде өнімдерін саудаға шығара бастаған. Жергілікті өнімге асханалар мен сауда орындары қызығушылық танытып отыр. Солтүстік Еуропа елдерінің тәжірибелеріне сай салынған жылыжай ауданы 270 шаршы метр. Это же абсолютно новый проект. Как она себя поведет? Бұл бұрын соңды болмаған жоба, сондықтан біз ұзақ уақыт дайындалдық. Өткен аптадағы 34 градусқа дейін төмендеген үскірік аяз кезінде мұнда қалыпты температура сақталып тұрды. Сондықтан біз қазір жаппай егу жұмыстарын бастадық. Жылына мұнда 15 мың түп гүл және 1 мыңнан астам ағаш өсіру жоспары бар. Оны қала көшелеріне және университет маңын көгалдандыруға жұмсаймыз. Көкөністер мен дақылдардың көлемі әлдеқайда көп болады.